Сәлем құрметтім. Бүгін мен сіздерге хачапуридің жасалу жолын көрсететін боламын. Өте жұмсақ әрі тәтті болады. Менің видеомды соңына дейін қараңыздар. Пікір жазып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Алдымен керек заттарды описание бөліміне жазып кететін боламын. Алдымен бізге жылы сүт керек болады, 150 грамм. Оның үстіне тұз, разлихитель, дрожжымызды қосып, жақсылап араластыратын боламыз. Келесіде жеуге жарамды кез келген май жарай береді. Соны қосасыздар. Келесіде 1 штук жұмыртқаны қосасыздар. Барлығын біркелкі етіп, жақсылап араластырып аламыз. Жұмсақ етіп, қамыр илеп шығарамыз. Аз-аздан қосып ұнымызды. Шамамен 350-400 граммдай ұн кететін болады. Міне осындай қамыр шығады. Осына бетін жауып, жылы жерге орап қоятын боламыз. Қамырымыз көтеріліп шығады. Міне қамырымыз көтерілді. Қамырымыз көтерілгеннен кейін мен 3 бөлікке бөлдім. Осы рецептпен жасасаңыздар 3 бөлік шығады. Егер де көп жасаймын десеңіздер, осы рецепті 2-3 есе көбейтсеңіздер болады. Енді қамырымызды жайып шығамыз. Қайық сияқтандырып, қатты жіңішке етпейміз. Қамырды жайып шығамыз, қарап тұрғандарыңыздай. Енді кез келген сыр жарай береді. Осылай жан-жағына қойып шығатын боламыз сырымызды. Енді қамырымызды қайырып бүгеміз, яғни қайықты шығаратын боламыз. Қайыққа ұқсастырып, осылайынан. Ортасын қаттырақ басамыз, себебі піскен кезде ол көтеріліп кетеді. Болған хачапуриімізді бетіне жұмыртқаның сарысын жағып шығамыз. Барлығына бірдей етіп жағып шығамыз. Қызып тұрған пеште 180 градусқа бірінші алдымен 10 минуттай қойып, қызғыштау болған кезде қайта алатын боламыз. Барлығына жұмыртқамызды салып болғаннан кейін 180 градуста пешке салып аламыз. 180 немесе 200 градус пешіңіздің қызуына қарайсыздар. Келесіде қызғыштау етіп бірінші аламыз. Жұмыртқаның сарысын, ағын алып қалып, сарысын ғана ортасына қоятын боламыз. Мен жаңа айттым ғой, қамырды қаттырақ басамыз деп, көтеріліп кетеді деп. Мен де қаттырақ бастым, бірақ соның өзінде көтеріліп кеткен екен. Сырымыз сыртқа шамалы ағып кетті. Міне енді осыны 5 минутқа қайтадан пешке қойып шығамыз. Осылайынан пісіп шығады. Егер де жұмыртқаны шикідей жей алсаңыздар, жұмыртқаны 2-3 минутқа ғана пешке салып шығуға болады. Достар, менің каналыма тіркеліп пікір жазуды ұмытпаңыз. Сіздің қолдауыңыз мен үшін өте маңызды. Видеоны соңына дейін көргеніңіз үшін рахмет. Алла сізге разы болсын. Сау саламатта болыңыз.